Саламатсыздар ма? Бүгінгі дәрістің тақырыбы икемді әдістер. Бұл дәрісте қарастырылатын негізгі сұрақтар жалпы жобаларды басқару әдістері, екінші жобаларды басқарудың дәстүрлі әдіснамасы, яғни каскадтық басқару, жобаларды басқарудың принцип әдістемесі, жобаларды басқарудың икемді әдістемесі. Осы сұрақтарды қарастыратын боламыз. Жалпы жобаларды басқару әдістері. Ол не? Оны өзіміз білетіндей, әр жоба стандарттауға келмейтін бірегей іс-шара. Ал жобаларды басқару осы процестерді қалыптастыратын стандарттау мен құжаттарға негізделеді. Оларды жобаларды басқару әдістері деп атаймыз. Сонымен қатар, жобаларды басқарудың кейбір әдіснамасы әр түрлі салалардағы жобалардың барлық түрлері үшін қолданылады. Басқалары керісінше жобаның нақты түрлерін басқару үшін ғана жарамды болады. Мысалы, жол құрылысы саласы үшін бір жобалау әдістемесі неғұрлым қолайлы болады, ал бағдарламалық қамтамасыз етуді әзірлеу жөніндегі жоба үшін басқа әдістер де қолданылады. Жобаларды басқарудың дәстүрлі, яғни каскадтық әдіснамасы. Каскадты әдіс IT жобалардан бөлек басқа салалардағы жобаларда да кеңінен қолданылады. Төмендегідей каскадты әдістің жаңағы жасалу жолдарын көріп отырсыздар, қандай этаптардан тұратындығы. Яғни ол мынадай кезеңдерден тұрады. Бірінші, талаптарды анықтау, жобаның талабын анықтауымыз керек. Екінші, жобалау. Үшінші, жүзеге асыру. Төртінші, енгізу. Бесінші, тестілеу және жөндеу. Алтыншы, орнату және пайдалану. Каскадтас осындай жеті кезеңнен тұрады. Каскадты әдіс қарапайымдылығымен ерекшеленеді, бірақ көп жағдайда табыстарға келе бермейді. Жобаны басқарудың каскадты моделі жоспарлауға инвестициялар талап етеді. Әдетте алғашқы екі фаза осы әдістеме бойынша жобаны орындау уақытының 20-дан 40-қа дейін пайызын алады. Құрылымдалған тәсіл салдарынан жұмыс мазмұнына өзгерістер енгізу баяу жүреді. Бұл егер клиент қандай нәтиже алғысы келетініне сенімді болмаса, әдіснаманы пайдалану тиімсіз болып табылады. Екінші, жобаны басқарудың принцип әдістемесі. Принцип әдістемесі жобалық басқаруға құрылымдық әдістеме болып табылады. Бұл Ұлыбританияда бизнесті басқаруда және билік органдарында кеңінен қолданылатын жобаларды басқарудың ең танымал әдістемелердің бірі. Принцип әдістемесінің негізгі принциптеріне тоқталатын болсақ, біріншісі экономикалық қажеттіліктің тұрақты бағасы. Жобаның барлық өмірлік циклы ішінде жобадан экономикалық пайда өзгеріссіз қалуын зерттейді. Тәжірибе бойынша оқыту. Жоба командасы алдыңғы жобалардың тәжірибесін үнемі іздеуі және зерттеуі тиіс. Ролик модельді анықтау. Жоба командасы айқын ұйымдық құрылымы болуы және қажетті міндеттерді шешу үшін қолайлы адамдарды тартуы керек. Кезеңдер бойынша басқару. Жобалардың жоспарлануы, сондай-ақ орындаудың әрбір кезеңінде мониторинг пен бақылауға алынуы қажет. Ауытқулар бойынша басқару. Жауапкершілік шегін белгілеу үшін жобада ауытқулардың рұқсат етілген шегін нақты белгілеу керек. Өнімдердегі фокус. Өнім сапасын анықтау және оған қол жеткізуге шоғырлану қажет. Жобалық ортаға бейімделу. Жобаны басқару процестері мен құралдарын жобалық орта талаптарына, сондай-ақ жұмыс ауқымына, олардың күрделілігіне, маңыздылығына, біліктілік талаптарына және тәуекел дәрежесіне бейімдеу қажет. Яғни принцип әдістемесінің осындай негізгі принциптері бар. Осы әдістеменің аспектілеріне тоқталатын болсақ, жобаның негіздемесі, яғни жоба ұйымға қандай пайда әкеледі деген сұрақ пайда болады. Ұйым. Жобаны тиімді басқару үшін жобалық команда мүшелері арасында рөлдер мен жауапкершілікті қалай бөлу қажет. Сапасы. Сапаға қандай талаптар мен өлшемдер бар және оларды қалай қамтамасыз етуге болады. Жоспарлар. Жоспарларды әзірлеу үшін қажетті қадамдар, яғни пайдалануға қажетті принцип құралдары қажет болады. Тәуекелдер.
жоба менеджменті жоба жоспарында және сыртқы ортада белгісіздіктің болу проблемасын қалай шешетін болады? Өзгерту. Жоба басшылығы күтпеген міндеттер мен өзгерістердің әсерін қалай бағалайды және оларға жауап береді? Прогресс. Жобаны іске асыру, жоспарларды орындау және жобаны одан әрі дамыту. Негізгі принциптері осы. Енді принцип 2 жобасын басқарудың келесі процестерін білдіреді. Бірінші, жоба іске қосылады. Екінші, жобаны басқару керек. Үшінші, жобаның бастамасы, яғни кезеңдерді бақылауымыз керек. Бесінші, өнімді жасауды басқару, кезең шекараларын басқару. Яғни қай кезеңнен екінші кезеңге өткен кезде оның қай уақытта басталып, қай уақытта аяқталатынын басқаруымыз керек. Одан кейін жобаның жалпы жабылуы, яғни аяқталуы дегенді білдіреді. Енді жобаларды басқарудың икемді әдістемесі Agile Project Management-ке тоқталатын болсақ, жобаны икемді басқару үдемелі және итеративті жобалық әдістеме болып табылады. Оның басты ерекшелігі жобаны орындаудың басында түпкілікті өнім қандай болуы және жобаның өмірлік циклы қандай болатыны белгісіз. Осы сұраққа жауап беруіміз керек. Оның орнына жобалық қызмет спринт деп аталатын бірнеше итеративті фазаға бөлінеді. Әрбір спринт көптеген тапсырмалардан тұрады және оның соңғы өнімі мен нәтижесі бар. Agile әдіснамасы жоба менеджерлеріне үнемі кері байланыс алуға және әрбір итерациядан кейін өнімді жақсартуға мүмкіндік береді. Жобаларды басқарудың осы әдіснамасына сәйкес нәтижені алу үшін жауапкершілік үш рөлге бөлінеді. Өнім иесі бірінші, Scrum Master және команда мүшелері. Өнім иесі жобалық мақсаттарды анықтайды. Берілген жобалық параметрлерде оңтайлы кестен әзірлейді. Жобаны орындау процесін өзгерген талаптарға бейімдейді. Және өнім сипаттамасында басымдықтарды белгілейді. Scrum Master жоба командасының міндеттерді орындау басымдықтарын белгілейді және оған кедергі келтіретін туындайтын қиындықтарды жояды. Команда мүшелері қойылған міндеттердің көпшілігін орындайды. Күнделікті менеджментті жүзеге асырады. Жобаның орындалу барысы туралы есептер жасайды, өнімнің сапасын бақылайды. Сонымен қатар, бұл жоба үшін бағдарламалық жасақтаманы әзірлеу немесе графикалық дизайн сияқты сервистік бағытталған жобалар үшін маңызды болып табылады. Бірақ бұл әдістеме қатаң белгіленген параметрлер мен талаптары бар жобалар үшін қолайлы емес. Agile Management халықаралық сертификатын қалай алуға болады? Agile жүйесін алғысы келетіндер үшін жобалар мен өнімдерге икемді тәсілдердің артықшылықтары мен кемшіліктерін түсіндіру жұмыстары жүргізіледі. Agile ең жақсы қолдану аймағын табу және халықаралық сертификатын алу, яғни ол IKE Agile Certificate Professional ұйымдарында беріледі. Осы ұйымдарда икемді әдістің сертификатын алуға болады. Назарларыңызға рахмет.